Тараздық кәсіпкер мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында хоспис салуға ниетті. Жергілікті билік жер бөлсе, құрылыс қаражатын өз қалтасынан шығармақ. Өйткені қаладағы 30 орындық паллиативтік көмек көрсету орталығында орын тапшы. Мұнда жылына дауасыз дертке шалдыққан 700-ден астам науқасқа көмек көрсетіледі. Жамбыл облысында 2018 жылдың қорытындысы бойынша 7194 адам қатерлі ісік дертіне шалдыққан. Өткен жылдың өзінде аты жаман аурудан 813 науқас қайтыс болды. Әсіресе сүт безінің қатерлі ісігіне ұшыраған әйелдер көп. Орталықтағы науқастардың дені онкологиялық сырқаттың соңғы сатысындағылармен созылмалы дерті асқынып кеткен жандар. Көмек көрсетіп, дәрілерімізді, капницамызды салып отыр. Жанымыз қас екендеп келеміз жүрген. Алдында жаман болып келген, бүгін кеше үшін төрт күн болып кішкен жақсымын мен. Тараз қаласындағы 2017 жылы ашылған паллиативтік көмек көрсету орталығында бүгінгі күнге дейін 1500-ге жуық науқасқа психологиялық және медициналық қызмет түрлері көрсетілген. Десек те, талай жанның тұрағына айналған мекемеде өзекті мәселелер де жоқ емес. Мәселен, ғимарат екінші қабатта орналасқандықтан мұнда ауыр халдегі науқастарды кіргізіп шығару қиын. Лифттік қызмет жоқ. Ол енді пациенттерге де, біздерге де кішкене қиындықтар тудырады. Одан кейінгі мәселе, біз өткен жылы 6 функционалдық төсек орын алдық. Ол төсек орындары арнайы ауыр кісілерге арналған, сондай төсек бейіні көбірек болса, тіптен жақсы болар еді. Тимур Құралбеков осы паллиативтік көмек көрсету орталығын мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашқан. Мұнда науқастарға мемлекет тарапынан жыл сайын 50 миллион теңге бөлінеді. Алайда ғимарат ескі, әрі тар. Сондықтан кәсіпкер жергілікті билік өкілдері арнайы жер бөлсе, өз қаражатына 30-40 адамға арналған заманауи хоспис салуға ниетті. Мемлекет жер бөлсе, өз қаражатынан хоспис дайынбыз оған. Кәдімгі үйдің обстановкасын жасау керек жоспар. Кейбісін жақындары қонат қастарында, оларға да бір условия жасауға мақсатты. Бұдан өзге, Жамбыл облысында жекеменшік әріптестік аясында алғашқы санитарлық көмек көрсететін әлі де 65 нысан тұрғызылуы тиіс. Оларды 2019-2020 жылдары кезең-кезеңмен аяқтап ел игілігіне беру жоспарланып отыр. Қырмызы Жексенбек, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатіллә, Хабар 24, Тараз.